Рыспамбетова Динара Түйелғызы, осы Ақтөбе қаласынан болам. Заңды некеде Шақкөзов Нұралы мен, заңды некеде 7 баламыз бар, көп балалы анамыз. Осы Шақкөзов Нұралыны 6 қаңтар, осы 5 қаңтар оқиғасына байланысты үйден 6 жігіт алып кетті. Таңертең сағат 10-дардың шамасында. Енді қазіргі таңда жолдасыма күдікті ретінде 269 баптың 2 тармағымен следствие жүріп жатыр. Жолдасымды аэропортқа барып, самолеттар тоқтатты деп. Негізінде ол кісінің аэропортқа барып, жаңағыдай істеп аэропортқа кіріп, осындай нелерді тәртіп бұзушыларды жолдасын тоқтатқанын аэропорт директоры барлығын біледі. Енді осы жолдасымның отырғанына осы СИЗО-да 3 айдан кетті. Ешқандай нақты не дәлел тауып істеп жатқан жоқ, бірақ уже күдікті деп әлі 3 ай отыр. Следствие әлі 6 айдай болады дейді. Жалғыз жолдасым осы Житваланың әкесі, Житваланың 6-ауы мектеп жасындағы несовершеннолетний балдар. Жалғыз асыраушымыз үйде анасы бар, инвалид. Енді әділдікті қалайым, жолдасым ешқандай кінәсі жоқ. Тек қана осылай жағдай, мынандай провокатор сондайларды, тек сондайларды бастым деп сөйтіп айтқан. Әділдікті қалайым, жолдасымды шығарып берулеріңізді өтінемін.